Достар, кеше Алланың қалауымен 3 күнде бізде 130 адамды жинап, Алматы қаласында форум жасадық. Неге біз оны бірінші форум деп айттық? Негізі ол форумда емес, даже біздің өзіміздің сол баяғы ШШ. Сондықтан да кешегі форумға келе алмай қалған кісілер бар. Келгісі келіп, ішінде бір түрткі болып қалған бір сұрақтар бар. Сол сұрақтарға әділет маған, ағажан, давай деп, халықтың сұрағына осы жерде жауап берейік деген жаймен сіздерге алдарыңызға шығып отырмыз. Адикош, қандай сұрақтар болды халықтың алдында? Бәке, енді бұл жерде ең басты сұрақ, форумнан не алам? Ол форум деген жалпы көзқарас. Адамдар көбінесе форумды кішкене инфобизнеспен шатастырады. Сол айырмашылығын бір жалпы түрде айтып берсеңіз. Енді бұдан былай қарай біз былай қылайықшы, форум дегенді алып тастайық даже. Форум емес, біз ұлы жібек жолы ізімен. Бұл жердегі мақсатымыз не? Біздер өздеріңіз білесіздер, біздер Қытайға барып жүрміз. Қытайдағы басты мақсатымыз сіздерге без посредника товарыңызды заводтан тікелей әкеліп беру. Екінші, үйде отырып ауылда гаражыңыздан кәдімгі досыңызбен немесе отбасылық мини станоктарды жолға қойып беру жолы. Енді біз неге елдерде неге ондай не болып кетті? Потому что біздер қазір тек форум десе мобилография мен личный брендтен басқа ештеңені таппай қалдық қой. Бәріміз суретке түсіре беретін болсақ, бәріміз видеоға түсіре беретін болсақ, кім жұмыс жасайды? Кеше бізде форумның айтпақшы ерекшелігі, там жібек жолының ерекшелігі, білесіздер ме? Бізде ешқандай эфирде жоқ, бірақ миллиардер ағаларымыз болды. Азиядан үштікке кіретін, бүкіл Атырауды ұстап тұрған, бүкіл Қазақстанның даже магазинін қамтамасыз етіп отырған ағалар болды да. Сен өзің даже көрдің, Жеңіс аға, Ерлан аға, Қайырлы аға, мысалға банкир тәтелеріміз болды да. Олардың бәрі неге келді дейтін болсаң, қарапайым бізге бизнестің, вообще мынау бизнес деген не? Сен қолыңда заводың болса, товарың болса, соған бизнес жөнінде біраз сұрақтармен келген адамдар болды. Бірақ Алланың қалауымен на высшем уровне өтті ғой. Сондықтан да біздікі айырмашылығы инфобизнес емес бұл. Сіздерге қолыңызға товарды без посредник қалай алу керек, қалай әкеп береміз, логистикасы қалай болады. Немесе мини-станокқа келгенде қалай жұмыс жасаймын, әкелгеннен кейін қалай болады. Осы жолдарын бәрін біз тек сіздерге тәпсірлеп беру бизнесті. Сосын кешегі уақытта енді көбінесе адамдармен сөйлескен кезде, мысалға біз енді кеше үлкен кісілер келді ғой. Енді адамдарға нетворкинг дегенді біз түсіндірген кезде ол кісілер жалпылама түсінбеді. Мысалы қазіргі де оқысаңыз, қарасаңыз кешегі бизнесте мен айтатыным, кемиған адамдар өте өкінішті болды. Даже кемиғаннан бөлек, сол жақтағы кісілердің өздері дұрыс түсінбей кетті. Сол нәрсені түсіндіріп өтсеңіз, өткенде даже келгеннің өзінде түсіне алмай кетті адамдар. Ценностьін ала алмай кетті. Мынандай нәрсе болды да, қараңыздар. Вообще нетворкинг біз американ тілін ойлап шығарып алғанбыз ғой. Кеше біздің өзіміздің алдында отырған кісілер бар ғой. Өйткені біз 4 контракт жасадық кеше. Даже 5 контракт жасадық. Жоңышқаны экспортқа шығарып берудің жолын шештік. Екінші ұнды, етті, сосын алюмин біз экспортқа шығарып жатырмыз. Яғни қолыңызда сізде мына жақта қандай зат бар? Біз мысалға Қытайдың адамымен таныстырған кезде бірден экспорттың жолы пайда болды. Екінші, мысалға бір ағалар болды, ішінде инвестор ағалар. Айтады, мен нарада жұмыс істеймін дейтін бала болса, мен ақша салуға келдім дейді. Кеше көрдің ғой, Жеңіс аға, вообще өз тілімен қалай түсіндіріп берді. Біздің мақсатымыз сіз сияқты адамнан айырмашылығым жоқ екенін көрсету. Сондықтан да форумға келдіңіз ба, ағама, ініме, бауырыма, досыма келдім деп, мейлінше келіңіз де қасымызға келіп отырып шайыңыз іше беріңіз. Кеше ана бүкіліміз отырып шай іштік қой. Анарда таңдалған жоқ, сен жоғарсың, сен төменсің деп. Өйткені неге бәріміз бірдей адамбыз. Біз қарапайым жолды таңдаймыз. Сондықтан да қарапайым болғыңыз келсе, біздің қасымызға келіңіз. Жақсы, енді жалпы, мысалы форумда айттық, енді біз қазіргі уақытта Қытайдың затымен жүріп, сол Қытайға байланысты осы Қытайлар біздің қазақтарға не береді, және де біз сол нәрсені біз форумнан қалайынан көрсете аламыз. Сол ценності үлкен нені деңгейдегі. Былай алайықшы, неге мен форумды жасадым вообще? Неге мен ұлы жібек жол ізімен неге адамдар жинадым? Кеше мен бір тиктоктан қарап қалған кезде, ана жақта жүрген біздің қазақ бауырымыздан, қазақстан өзіңе тиеді ғой. Қазақ бауырымыз мына біздің қанша адамнан ақшаны жинап, 30 миллиард ақшаны алып кетіп, бізде қанша апалар шырылдап қалды. Ол бір. Екінші, мына жақтан барған кезде бірінші танысқан адам мынау заттың үстінен өзінің процентін қосып қанап жатыр. Үшінші, мына жерден сен ақшаны аударып жібересің, сол жерде қиналып жатыр. Төртінші, мысалы сен мына станогыңды әкелдің ба, мына станокты бері қарай жүргізетін, сырьясын қайдан аласың, сатылу жағы
қиналып қалады да, мынау станокты әкелу оп оңай да, мини заводта. Ал енді осының барлығын біз форумда алдын ала көзіңізді ашу. Алданбас үшін не істейсің? Мини станок әкелген кезде оны кім обслуживать етіп бере алады сізге? Сырьясын қайдан тауып береміз? Қалай сатамыз? Осының барлығын біз қарапайым тілмен, өз тілімізбен жеткіземіз. Ал енді неге Қытайдан әкеліп келетін дейтін, неге Турциядан әкелеміз, неге Америкадан? Братан, қымбат. Ал енді мына жерден біз барлығына, кеше Қайрат деген ағамыз болды. Осы жерде сіздің бүкіл келген станогыңызды перепрограммировать етіп береді. Ішіндегі станокта мысалға даже біз мынандай жолдарды қарастырдық. Ертең сіз мына станокты әкелдіңіз, бір жылдан кейін басқа түрін әкелетін болсаңыз, мына екеуінің запчасты бір-біріне келетіндей жолын жасап жатырмыз да. Ал енді қытайлардың бір несі секреті, мына станокты әкелді ме, екінші станок сату жолын бірден ойластырып қойды. Яғни мынаның аналогын шығармайды. Біз аналогы бар товарларды бірден сізге дайындап береміз да. Сіз даже бізбен әкелгендегі айырмашылық осы жерде станокта. Ең қызығы біз үстіне ештеңе қоймаймыз ғой. Мен былай түсінген бойынша, жалпы форумда адамдарға көзін ашып, ойын өзгертіп, одан бөлек мысалға біз енді Қытайға барған кезде болсын, мына жақта жүрген кезде болсын, бір қорқыныштар болады, бір сезімдер болады. Одан бөлек мына жалпы адамдар нетворк деген ұғымды, болмаса доверие деген қазір көбінесе қоғамда кете бастады ғой. Қаншама алдаулар болып отыр, қанша нелер болып отыр. Соған байланысты мысалға біз адамдарға ең бастысы не бере аламыз? Біздің мысалға ең сіз не беріп жатсыз? Мысалы біздің көбінесе қазақтар өзінің пайдасын ғана ойлап деген жаман оймен жүреді ғой. Сол қалайынан ол? Қазір былай айтайыншы. Мен айтып жүрмін ғой, Қытай деген қазір біз үшін біз қалай жол салып жатырмыз. Мысалға сен басқа Ақтау, Атырауда тұрасың ғой. Алматыда досыңызбен сен ана запчасть салып жүріс дейсің ғой. Досыңызбен деп, Алматыдан алады да салып жібере салады. Ал енді Қытай біз сондай жол ашып қойдық та, Қытайдың воротасын ашып қойдық. Мысалға біз арқылы біреумен танысасыз, мысалға нарда там Орал деген бар, Жалғас деген бар, Шарбат деген қызымыз танысады да айтады. Осындай зат жібере аласыз ба? Болды. Осындай логистиканы әке Айнұр әпкеміз бар, себестоимостный логистиканы. Яғни біз бірінші мына көзді ашып алу ғой, үшінші көз дейді ғой. Адамдар біз ешкім алдамайды. Әдекөш, бізді ешкім алдамайды. Біз өзіміз алданып қаламыз. Ал неге алданып қаламыз? Потому что біз білмейміз да. Енді біз алданудың жолын алдын алу үшін біз осындай Қазақстанда сіздермен кездесіп, сен Қытайға бізбен барма, разница жоқ. Сол жерде алданбайтын жолын ашу да. Болды. Сізді қорғау. Лишний жаңа мошенниктерден. Болды. Түсінікті. Енді Құдай қаласа біз бизнес форумды қай қалада береміз? Енді Құдай қаласа бизнес форумды біз негізі әр қалада беретін боламыз. Кеше Алматыда бердік. Енді біз 16 декабрь күні Шымкент қаласында сіздерге келіп, өзіміз осының жолдарын бәрін айтатын боламыз. Енді біздің қыздар, жігіттер мына жерде дайректке жазыңыз, форум деңіз, немесе Қытай деңіз, немесе станок деңіз. Осы жерде сіздерге біздің қыздар хабарласып, сізді форумда әкеп, Қытайға бармай тұрып, сіз соншаға миллиондаған ақшаңызды экономдапсаңыз да. Өйткені біз даже өз міне 2 ай болды біз Қытай жүргеніміз. Бүкіл нәрсені раздробить етіп жатық. Неге? Мысалға бізбен барсаң да болады. Ол біздің қызметіміз бар. Біз сіз де сен барып Қытайдан затыңды алсаң да болады. Біз ол кезде сол жақтан адамды күтіп алатын адамыңа дейін дайындап береміз. Одан бөлек сен бармай-ақ ол жаққа. Мына жақтан біз затыңды салып береміз. Немесе қазір қараңыз, мысалға интернет бәрі, TikTok бәрі жеп қойды ғой негізі. Ал біз не істейміз? Сол жақтан сіздің сағасынан товарды Қазақстанда үйіне дейін әкелетін жолын бәрін қарастырдық. Осының барлығын біз форумда айтып беретін боламыз. Сіз мысалға қараңыз, базарда тұрып 100 мың теңгеге күніне сатқан жақсы ма, әлде біздің анау сағасынан қойып, күніне 3 миллионға сатқан жақсы ма? Айырмашылық бар ғой? Әрине. Вот сол 3 миллионның жолын ашып береміз да біздер. Осы жолдың бәрі көзді ашу, біздің мақсатымыз көзді ашу. Бүгінгі ақша емес біздер. Мен ақшаны итак былай консалтингтен де таптым мен былтыр. Биыл мен үлкен жаңағы анау Ұлы жібек жолы ізімен дедім ғой. Ялян бар, басқа бар, сол осы жолды ұзақ жолға салу ғой. Басты мақсатым. Байса, қазағым байсын, басқа кім? Өйткені біз болып, сіз болып, біз көтермесек қазір. Бізді ешкім көтермейді болды. Уже болды, ұйқыдан оянатын уақыт келді. Сондықтан да достар, бізбен бірге болыңыздар. Мейлі форумға келіңіз, келмеңіз, мына жерде, мына видеоны қарап өтсеңіздер, біраз нәрсе аласыз. Жоқ, форумға, Қытайға барыңыз, бармаңыз, форумға өз қалаңызда келіп, өзіңіздің сұрағыңыз, көкейіңіздегі сұрағыңызды шешім табасыз. Әдекөш, сізге Алла разы болсын. Сізге рахмет. Осылай елдердің жан айқайын бізге жеткізіп жатқаныңызға. Так, достар, кешегі күнге дейін біздің Инстаграмнан станоктардың несін көрдіңіздер. Соның ішінен мысалға ең мықты-мықтысын
біздер сіздерге енді каталогымен қалай жұмыс жасайтын, біз еще осы бесіне кетіп бара жатырмыз. Бесіне кетіп бара жатқан кезде бүкіл станоктарды әкелеміз де өзіміз қоямыз. Қалай жұмыс істеп жатыр, қалай окупайнсын болатын сіздерге біз уже 16 декабрьде көрсететін боламыз. Ал енді 16 декабрь неге 16 десіз, біз Шымкент қаласында форум жасап жатырмыз. Форумға жазылыңыз. Сол жерде біз 3 түрлі станоктың нақты қалай жұмыс істеп, қалай ақша табатынына дейін көрсететін боламыз. Сол жерге келсеңіз, мүмкін сіз идеяңызды алып келесіз, мүмкін сіз сол станокты сатып алып келесіз. Маған қандай идея бере аласыз? Өйткені дейді, мен қазір уже бұрын салоным бар еді, жұмысым бар еді. Қазір білесіздер ме, уже бағалардың, базарлардың бәрі құлап жатыр. Неге? Өйткені уже интернетке кіріп кетті. И қазір елдерде уже идея жоқ. Сондай сұрақтар өте келіп достар. Мен сіздерге идеяны беру үшін біздер қазір Ұлы Жібек жолы ізімен форумды ашып қойдық. Сол жерге келсеңіздер, біз 10 шақты идеяны береміз. Аз ақша төлеп, үлкен прибыльға шығатын. И аз адаммен қалай жұмыс жасайтын. Сондықтан да біздер 16 декабрьде форум жасап жатырмыз. Сораға келсеңіз, идеяңыздың жауабын сорадан алатын боласыз, Құдай қаласа.